Қайтадан ақша туралы айтатын болсақ, сізде установка бар делік. Ақшаны табу үшін, көп ақшаны табу үшін мен мақтап тұрып, өліп өшіп жұмыс жасау керекпін. Прям конкретно, анда да, мында да. Сөйтіп келеді ол. Термен келеді, тағы бір нәрсе деген сияқты еле. Қиын жолмен сөйтіп бір. Все, ақшаны істеймін десе, максимум, что они могут сделать, подсознанияның установкалар бетіне ағылып, өмірде шығып кеткен кезде, күн түн демей, обморокқа дейін құлап жұмыс істейді. Таңнан кешке дейін түнімен 4-5 сағат ұйықтап, или бірнеше жұмысты параллельно алам деп ағыз-жығып, быт-шыты шығып кетеді. Почему? Потому что оның ішіндегі установкасы, несмотря ни на что деген сайын, через жесть, через силу воли, через дисциплину, через все деген сияқты нәрсені уже күте алмаймын, не могу, бүйтіп мыжып отырғым келмейді мен, я в себе разбираться не хочу дейтін болсаңыз, сол бітті, подсознанияңыз, ну ладно дейді де, не бар соның барлығын пах деп шығарады. И сізге осы өмірде жаңағы жұмысқа, ладно, сөйтіп істедіңіз, жұмысқа тұрдыңыз, бір тиын ақшаны, мысалға жаңа сізге ұнамайтын көлемдегі ақшаны 24 сағат бойы айқай естіп, быт-шытыңыз шығып тауып атсыз. Сол кезде сіз уже ойлану керекпіз. Ойлану керексіз. Ойлану керекпіз бәрімізде. Так, мне это не нравится, мен осылай жұмыс жасап жатырмын, значит, во мне есть такая установка, эта установка меня держит. Сол установка программа үшін есін шығып жұмыс жасап жүрмін. Ал жасамай қояйын десем, онда ақша болмай қалады. Значит, мына жерде уже подсознание мені осы өмірдегі жағдаймен көрсетіп тұр, ішімде не бар. Так, 200 000 табу үшін установкамды мен тауып қойдым, я. Төменгі лентамда установкамды тапқан жерлерім бар. Ең алғашқы тренажер выявление установки деген постты тауып алыңыз. Сол жерде прям тренажердің суреттері. Бірінші, екінші, үшінші, төртінші деп кезекпе-кезек скриншоттар жасап қойдым, сізге жеңіл болсын деп. Вот. Енді смотрите, таптыңыз установкаңызды, мен жаздым. 200 000 тауып бастаймын, значит, мен көтерілу керекпін. Көтерілмесем, никакой 200 000 жоқ. Бірінші установка. 200 000 теңгені табу үшін мен үйге жай келетін болам, а это мне не нравится. Екінші установка. 200 000 тауып бастасам, көбейеді мен шаруам, жұмысым көбейеді, көлемі көбейеді жұмысымның, көзге көріну үшін мен қалу керекпін. И еще уақытым азаяды, бос уақытым деген сияқты, ұйқым қанбай тағы бір нәрсе. И соның барлығы жайлап өзіңізге сұрай берген сайын сол нәрселер ұнамай баратса, это вот и есть смущающий фактор. Потому что тренажерда ең бірінші, вот уже у вас есть ваш сознательный запрос. Что вы при этом видите деген кезде, именно смущающий, ұнамайтын нәрсені маған айтшы, ол ұнайтын нәрсені айтып тұрған жоқ, ұнайтын нәрсені айтшы маған. 200 000 теңге өміріңде болса не болады деп тұрған жоқ, ол ұнамайтын нәрсені тауып алшы, соны алып тастаймыз, сол кезде уже спокойно подсознание сен үшін уайымдамай бере салады деп тұр, я. Сол үшін, что меня смущает? Что будет плохого, если я буду получать, уже начну получать 200 000 теңге? Что будет плохого? Не нәрсе өзгеріп кетуі мүмкін, маған ұнамайтын нәрседен не нәрсе өзгеріп кетуі мүмкін деген сұрақтарды қоя отыра. И осы жерде почему, зачем деген сұрақтардың айырмашылығын түсіндіреді Дарья Трутнева, я. Понятное дело, почему менде сондай деген сайын уже қаяққа кетіп баратсың, дұрыс емес жаққа кетіп барасыз. Ал неліктен менің өмірімде бұл жоқ? Почему я боюсь, или почему, для чего, да, для чего я не хочу 200 000 теңгені? Не үшін мен өмірімде 200 000 теңге болған қаламаймын деп сондай сұрақпен кіріңіз. Сол кезде жаңағы зачем, почему, мне кажется, почему деген неге деген сөз, я, неге, не үшін, и неге деген сұрақ қой. А зачем деген неліктен,
менің өмірімде сондай болмай жатыр? Неліктен деген сұрақты примерно. Неліктен мен бұны қалап тұрмын деген сөз, иә? Вот. Теперь сол сұрақтарды қойып, сіз жаңа таптыңыз. Жай келетін болам, үйде личный өміріме, кездесулерге достарыма шыға алмаймын, үйдегілерге аз уақыт бөлемін, денсаулығым нашарлайды, өзімді ухаживать ете алмай қалам, ұйқым қанбай қалады, жұмыста көлемім өзгереді, жұмыстың көлемі мені көтеріп қалса, жұмыста карьерный лестницада менде обязанностьтар еще больше ответственности, больше обязанностей. Вот барлық нәрсеге жұмыста болып жатқан, я буду отвечать. Да, это тоже пугает людей. Бұрын сіз ештеңеге жауап бермедіңіз, бастық бар ғой, сол жауап береді деген сияқты. Сіз істейсіз, сосын не знаю деп қаласыз. Қазір сіз бастық болып қалсаңыз, онда сіз жауап бересіз уже, неге анау болмай жатыр, содан да қорқасыз мысалға, да. Теперь, понятное дело, бізде бірнеше установка шықты, да, бірнеше установка шықты, и соны біртіндеп өзгертеміз, біртіндеп өшіре бастаймыз. Теперь, установканы таппай ататын адамдар болады ғой, неге екенін білмеймін, неге, просто өмірінде көрсін, өміріне қарайсыз. Ақша тауып жатырмын, көп жұмыс жасап жүрмін. Жұмысыма 1-2 жұмыста жүрсем де, көп ақша таба алмай жатырмын. Значит, менде установка мынадай. Одан да көп ақша табу үшін, одан да көп жұмыс жасау керекпін деген установка. Деп, мына өміріңізде болып жатқан жағдайға қарап та таба беруіңізге болады установканы. Қиналмай-ақ. Бірақ осы сұрақтарды қойсаңыз да, целіңізге тез табасыз. Установканы табу, достар, қиын емес негізінде. Просто дұрыстап қойыңыз сұрақты. Сосын честно жауап беруге тырысыңыз. Сіз өзіңіздің алдыңызда жауап беріп жатсыз ғой негізінде. Сіз өзіңізге жауап беріп жатсыз, ол сұрақтарды, ол жауаптарды ешкім көріп жатқан жоқ. Сол үшін полностью открытый болу керек.